Шеш, қатты бір асығыс шешім қабылдама деп айтқым келеді саған. Ерасыл? Иә, бұл жерде айтып тұр ғой, Бота, Олжас екеуміз ұқсайды деп. Адамбыз ғой бұл жерде, адам бәрі бір біріне ұқсай береді де. Иә, мысалы, жарайды, маған дейін, иә, ара қатынасы болды да, енді жігітке сенді, бірақ сенімін ақтай алмаған шығар жігіттер дегенші. Бірақ ол ешкімді кінәламаймын. Осы күнге дейін өмірі ол, мен болған жоқпын өмірінде, мен оған араласпаймын да. Ал кешеден бастап, мысалы, мен сезімім бар, сезімін білдіріп жатырмын. Кешегі күннен бастап мен ары қарай деген уже сезім білдіргеннен кейін мен ол күндерге өмірге араласпағанмын сол күннен бастап. И одан кейін мен мына жерде айтып кетті, бағана да айтып кетті ғой, еркекті намыс қоянды қамыз өлтіреді деген. Иә, керемет мақал да, бірақ мен бұл жерде қыздың намысын түсіру арқылы өзімнің намысымды көтермей, маған мен ол жерде жарайды, Диананың намысы түспесе екен деп мен алдында да сол үшін айттым ғой, сезімімді жасырып келдім. Дианаға жаман пікірлер жазылатын болғаннан кейін мен жарайды сол жерде андай көбісі айтып жатты, тормоз, ынжық болып қалған. Жарайды, мен деген маған жаман комментарийлер жазыла берсін, мен намыстан сол жерде өліп қала салайын, бірақ Дианаға намысына тигенін қаламадым мен. Сол үшін сол кезде айтқым келмеді де, сол үшін ешқандай сезім жоқ, жай ғана доспыз деп айтып өткен болатынмын. А бірақ енді сезім болған соң мен жаңа да айттым, мен алға қарай қадам жасаймын. Ең бастысы мен Молодец, теріс айналмаса қайтты. болды, ал теріс айналған жағдайда да Ол қатын саған қайтадан қатты болмайды, ол мен бері саған айналып сразу алуға бетіне болады, болмаса айналып өтіп алдынан шығуға да болады. Сондай Дианаға комменттер жазып жатыр ғой мен енді. айттым ғой, Қатын қадам болып жасаймын мен жарытпайды бұл жерде жай Ерасыл. Мен де жазар едім. бар деп, қатысушылар айтып жатыр, көрермендер айтып жатыр деп мен айта Тура саламын. апай Мен де жап жақсы жігіт. ойландым алдынан бері де, мен де миыммен Ана енді- ақылдастым, жүрегіммен ақылдастым, сырластым. Мысалы, ана жігіт күйеуге шығаршы деген кезде, миым жұмыс ой, мен жасамай қалды. ағам, бауырым бар, мен соларды бағуым керек. Енді мен бай іздеп жүр. Қайтып кетті ғой қайтадан. Жоқ, кетпей ме? Нөл аферист емес отыр ғой. Бәрі үйді алып келген кезде астына Диананың шешімі қандай болады және мен бай күйеу әлі деп еді ғой, енді немене деп. Ол жақсы жазды, ойбай, мен тезірек үйленуім керек деп еді ғой, енді неғып отырмын мында деп. Екеуі де аферист қой. Міне аферистер. Ана ананың жолын көкке атқан аферист. Бұл аферистер ғой бәрі. Берілген тапсырманы Мадонна орындай алды ма? Оның жасаған тағамы қатысушылардың көңілінен қаншалықты шығады? Сәлден кейін бір болайық. Сәлем, менің есімім Тұрғыбаева Маржан. Егер маған үміткер болып Мүйізің дәу екен, әйтпесе нормально. Өтініш қалдырыңыз немесе төменде көрсетілген байланыс нөміріне хабарласыңыз. Мен сізді күтемін. Мен немене салып жатсың? Немене аузыңды сілекейін саласың? Үй, Айшылтанға қарап қойды. Мынау бұзық бой деп тұр. Холодильникке отырғызып қойып, ол жүре берсін. Кетші, әлі ерте. Ерте жүрейін деп тұр ғой. Әлі уақыты келеді. Үйдің бәрін қиратады, ұлдарымды қиратады. Аялым! Қызым қалай, қызым қалай деп. Ей, әнең қайда? Әкелген бе? Қыздар айтады, ол ана сол ана жалпақ біреу баланың аузына қарай жасамайды ғой, жалпақ. Ол аузына кірмейді дейді, ана жынысы. Сұрадың ба сен? Жарайды. Шектер ма? Мынандай шыққан айтады, банан сияқты болған. Сондай дейді, алу керек, мына екінші жағында соскасы бар. Оған сұрамадым. Анандай жалпақты аласың дейді, тастайды. Ол не істейді? Мен сұрамадым ба? Аптекада жоқ па? Бесферада бар. Жүре ба енді бүкіл аптекаларға бар. Мүмкін емес, жолда менікі аптека деген толып тұр. Сұрайсың, кіріп тұр. Ана жерде бар, ана жағында бар. Абаймен келген шығарсың. Абаймен келдің. Жүрейін ол. При приеме антибиотиков есть риск возникновения диареи. Нормабак содержит 4 миллиарда полезных бактерий LGG, которые надежно защищают микрофлору кишечника. Да, Нормабак шашсам. отменит планы диареи. Ой, толып отырады соның ішінде. Мен қайда барасың? Ойнайсың да? Кетпей кетпей. Жоқ, шашы жеген жақтан. Кім келді? Привет. Айман Шолпан. Айман Шолпан. Айман Шолпан. Айман айтады. Сәлем.